Армағайын қайырлы кеш қымбатты көрермен, арнада Алдаспан. Бағдарламамыздың бүгінгі мейманы жас ақын Нұрман Ақансеріұлы Жолдас. Нұрман, студиямызға қош келдіңіз, қайырлы кеш. Қош көрдік. Нұрман, сен өзің зар заман ақыны Мұрат Мөңкеұлы туған топырақта, Шұқиянда, Қызылқоғаның Сағыз ауылында дүниеге келген екенсің. Жалпы өлеңге деген құштарлық бала кезден басталды ма? Мұрат Мөңкеұлы жырлаған, Шұқиянды жырлаған, Қызылқоғадан, Сағыздан үшінші ауылынанмын, Сағызы. 2002 жылы дүниеге келдім. Өлең ең алғаш мектеп табалдырығында басталды барлығымыз. Бала өлеңдер, тәй-тәй жырлар сол мектеп қабырғасынан, ауылда да. Әкем өзі менің даланың адамы болды, сол кісіден, сол кісінің қасында еріп жүріп, алғашқы өлеңдер сол жерге жазылды. Жалпы мектеп ана тілі сеп болған. Аты жоқ өлең деген жырыңызды оқыдым. Жалпы көпшілік айтып жатады, өлең қайшылықта туады деп. Сіз үшін өлең деген не? Мен үшін, менің тұрғымда, жеке менің принципімде, өлең ол өмір, Құдайдан берілген бір талант, қасиет. Айтарым сол өлең, мен жеткізем. Жабыққанда, қуанғаныңда да өлең ғой, еріп жүретін. Жүректің перзенті өлең дейді ол. Ақ өлең, қара өлең. Өлеңмен емделеміз. Мен жаңа айтып өткендей, алғы сөзде әкем болды маған ең бірінші. Менің әкем 2016 жылы дүниеден өтті. Мәңгілік сапарына кетті. Көбінесе сағыныштан туған өлеңдер. Сағыныш демесе әкеме. Жарықтығы ай, бардың ба жерге сіңіп, кеткен едің, күткен едің кеткенін елжетіліп, кетем ылғи басыңа барған сайын құлыптастан құлдилап тербетіліп. Жазғырамын, сен алған Құдай дәлі, тұрып жүрген мекенім мұңаймағы, сортаң дала сен жүрген қарайғырмен алып ана өзіңді сұрай дәлі. Көбінен күл көрістіген қалды көңіл, жағаласқан жағама жарлы небір, елу жылдық сұрайды қайда жүр деп қарайлайды кедер деп қарлы кемір. Даусың шығып қалардай қора дәнәр, айлар жылға жалғасып ода қалар, тіріңді әбеке деп жол сұраған қазір үйге келмейді көп ағалар. Анам тәуір, жақындап жанын амың, соған қарап мен кейді жабығамын. Ағам жақсы үйленді осы жылы бір адаммен толықты шаңырағың. Мен даманмын, жақсыға көбілестім, жүріп өткен тағдырдың жолы кескін, тармақтарын жырымның тағалаймын, бірақ оның түсінбес жөнін ешкім. Құтылармын, құт бітіп азабымнан, жалығармын бір күні жаза жырдан, қала жақтан таппаған мейірімді, табам әке тек қана мазарыңнан. Әкеңіз де поэзияға жақын болып еді? Иә, даланың адамы болды, үйде жатып өлеңдерді оқиды. Мен ең бірінші шығарған өлеңімді соғыс, Ұлы Отан соғысы туралы, әкеме барып, құшағына барып, өзім үйдің кенжесімін, өте ерке өстім. Сол әкемнің қасында жүріп, мал қараса да далаға қасына шығып кетіп, әкем, әке демейтін болдым, папа дейтін болдым. Осындай өлең жаздым, қара жүріңізші. Өзім баласына сын айтпайды, сөйтіп-сөйтіп сол кісілер үлкен сеп болды. Алғашқы оқырманыңыз, иә? Иә, алғашқы оқырманым, марқұм әкем. Азаматтық ұстанымың қандай? Азаматтық ұстаным. Ең бірінші енді адам болу ғой, барлық адамзаттың парызы, бір өмірге келгеннен бастап бір төсіне тағылатын міндет адам болу. Мен өлеңді негізі өлең тұрғысынан алғандағы өзім сүйенішім. Поэзияда ұстаным. Өзім өлсем де өлеңім өлмесе деген. Бір сонда үлкен бір бұйырса орындалады деп ойлаймыз. Бұрын біздер өлеңді аудитория үшін адамдар оқыса екен, актуалды жағдаятқа қарсы өлеңді сол мезетте жазса екен деп енді жақсы өлеңдер жазып жатқанда ойлайтын едік. Одан кейін түсіндік, ағаларымыз айтты, уже орта көргеннен кейін өлмес өлең жазғың келеді екен бір. Өзің өлсең де әйтеуір ертең ұрпағың бұйырса, сәтін салса, Алла сәтін салса, атымыз өлсе де өлеңіміз өлмесе екен деген бір үлкен арман бар сондай. Өлеңге адалдық деген не сен үшін? Өлеңге адалдық дегенде әркім әр ақын өзі алуан жүйрік бар әліне қарай шабады дейді. Өлеңге деген адалдық қазір мысалы бізде андай жазба ақындардың арасында ұлағайлар болып жатыр. Менің сараптауым бойынша ондай алып баратқанда эксперт емеспін, бірақ айтыстағы ақындар жазбаға келіп жатыр. Жазбадағы ақындар айтысқа. Сондай бір ұлағайда ұлағай болады. Менің тұрғымда ол көп кетейік бітпесін. Менің ойымша мысалы айтыстан жүріп жазбаға кеткен, жазбада жүріп айтысқа кеткен менің тұрғымда, менің принципімде қате нәрсе. Мені ең бірінші алғашқы очередте сол
өлеңге адалдық сол есептеді. Өз өңіңді өлтіре алмай, сосын жұрт үшін де өлең жазбау керек екен. Адалдық сонымен өлшенеді екен. Жұрт үшін, біреуге ұнау үшін, адамдар осымен құр мақтанға бола өлең жазу адалдыққа жатпайды сияқты менің ойымша. Біз де соған тырысамыз, бірақ енді жеттік пе жете алмаймыз, оны халық береді, өсе келеді. Әдеби орта деп қалдыңыз. Жалпы Ақжайықтағы ақындардың ортасы, жастардың ортасы қандай? Жалпы кімдермен пікір алысасың? Өлең орта дегенде менде сөздің басында айтқандай, менде орта жоқ. Ақиқатымды айтып өлейін, менде орта жоқ, жалғыз ортам. Жортам дегенде ондай қатты әсерлемей қойын, бірақ нақты ортам жоқ. Бар енді үлгі алатын ақындардың орасы. Бұл неліктен? Өзіңіздің саяқтығыңыз ба әлде? Басында енді адамдар көп түсінбейді, өлеңді қызғанасың ба? Қызғанатындай да өлең жоқ шығар менде, бірақ сондай Ақтөбеде оқыдым мен, мысалы 4 жыл колледж оқыдым, бірақ онда да ортам болған жоқ, көп ашылмадым. Ал өзің өскен ортада? Өзің өскен ортада біздің ақындар ондай жоқ біздің. Аядай ауылы, Сағыз деген өзі үш ауылдан тұратын. Ұстазым бар, Аслан Мерекешұлы Мәтенов деген кісі. Сол кісімен етене араластық, пікір алмасамыз. Ал нақты ортам, ойбай, осындай мен ортада жетілдім, пікір алмасам, пікірден ақиқат туғызамыз деген ондай орта жоқ менде. Жақсы, осы жерден тағы бір өлеңге кезек берсек? Біздер енді жағдаятқа жазамыз. Стелла. Кеше жағдаятқа жасалған өлең. Сондай бір мезгіл болып жатыр, халықтың басына күн туып, ерлеріміз етікпен су кешіп. Кеше Стелланың жағасына барған кезде топан суды көріп бір Стелла. Оралдың көркі ғой Стелла дегенмен, соған да бір қатты жазбағанмен бір шертік қойдық бір деген. Стеллам. Туыстар әлі туадыр, күн келісін дейтін қуан ел. Стеллам суға кетіпті талай ғашыққа куәгер. Істеген ісін хан бұлдар, ақша дегенді алғырлар. Қоштасу және кездесу Стелла сенде тағдыр бар. Таң шапағынан тарайды із, ақша қалдасын санай жүз. Бозбала сенді бой түзіп, көзін жасын сүрттау талай қыз. Күмбірлігінді күй мұңы, қораға тең боп үй құны. Стелла біздің ақ отау қос ғашықтардың символы. Оралдың адал атыншын, төменге тартты ақырсым. Стелла менің келгелі алғашқы махаббатымсың. Жырлайтын әлі халім бар, аяқтан шалса залымдар. Құл сары кетті шайылып, оралды алып қалыңдар. Жалап жазармын жарамды, бөлтірік едім табанды. Батыс сойылса жігіттер қазақтың күні қараңғы. Стеллам менің Стеллам, судың астына түстолуан. Сен үшін дұға қыламыз, оңынан шесін Стеллам. Әмин, рахмет. Нұрман, жалпы қазіргі кезде кімдерді көп оқып жүрсің? Жастар поэзиясын, жалпы қазақ поэзиясын. Қазақ поэзиясында мен мектеп қабырғасында оқыдық қой, сол кісілер, іңкәрлік сол кісілерден тут. Қазір енді колледжге түскелі адамдармен араласқалы, әлеуметтік желі пайда болғалы, жалпы мен Әділ Ботпанов деген ағамыз бар. Ол кісінің өлімі тіріме белгісі әлі. Сол кісі мені қатты өзгертті өлеңдері. Осылай жанымыдай кетісіп сағынармыз деген, жолдар деген, алдамыз деген. Біраз жерге апарды. Содан кейін қызылордалық Қазалыдан, Ақтан Батыр ауылынан Ақжол Түменбай деген 1994 жылы ақын ағамыз бар. Қазір хит әндердің авторы, сөзін жазған. Ол кісі де өте қатты сондай іңкәрлік сыйлады маған. Өлеңге келуіме, түзелуіме. Ол кісілерді көрмесем де мен, бірақ енді әлеуметтік желіден көріп өлеңдер қатты ғашық. Мына маңғыстаулық Светқали Нұржан деген көкемізде, мына қараған босаға қырғына талай мына маңғыстаулық жыршылар айтып жүрген Светқали Нұржан ағамыздың сөздері өте адам қой салмай қоймайды. Бірдеңе жазып шығасың сол кісілердің септігін тигізді сол кісілер. Жергілікті ақындардан мысалы бізде көп, кеше бір жыл бұрын Ақтілек Әлібекұлы мен Әділет Әлібекұлы біздендерден біз деген Дәурен Ғилымханұлы, Марлен Ғилымханұлы, сосын Дәурен Шамратов ағаларымыз бар. Жас ақындар да көп бізде мысалы. Өзіміздің пединститутта, БХМУ-да Нұрасыл Иса, Кеңес Ертай деген замандастар бір бірімізбен әйтеуір өлең алмасып пісіреміз әйтеуір біршама өлеңді. Экспериментке қалай қарайсың? Сынақ бүруге білмеймін өзімді. Кеш сияқты бізде фундамент дейді ғой, іргетасы уже қара өлеңмен, поэзиямен басталып кеткеннен кейін ендігідей кеш сияқты айтысқа ауысу. Бірақ енді біз туралы да, жазба ақындар туралы да әңгіме көп қой, өлеңдерін сатады дейді, күн көріс. Өлең сатқан ұят емес, аштан қалған ұят дейміз, біздердің де жауабымыз ол кісілерге солай. Эксперимент білмеймін, мен жасағым келмейді өз басым.
Жақсы. Болашақта болмаса, бірақ өз, болашақта жасағанмен өз сөзіңе өзің қаршығып, өтірікші болғаннан рұқсат таппайсың деп ойлаймын. Аға буынның арасында мынандай да бір пікірлер жүр. Қазір жылаңқы поэзия көп деген. Оған көзқарасың қандай? Әрине, өлең деген ол бір сәттік көңілгеден туатын дүние ғой. Жылаңқы поэзия, қазір мен де соның біреуі шығармын. Адамдар айтатша, осы тақырыпты біздің Бұқымуда оқытушы Мутиев Зинолла деген ағай қозғаған қазіргі поэзия жылаңқы көп деп. Қазір көп, иә, жылайтындай нәрселер де көп қазір, жағдайға байланысты. Білмеймін, менің ойымша жыламаса өлең шықпайтын сияқты. Сыртың жыламаған, тәнің жылайды, ішің жылайды, жаның жылайды, жүрегің жылайды, кеудең жылайды. Сол жылаңқыны айтуға келеді енді. Ал сырттай бір эмоционалды түрде жылап жүрген қате деп ойлаймын. Көбінесе қыз балдарға қалай былай келмесе, тағдырлы өлеңдер көп қой жылататын, соларға келмесе. Тағы бір өлеңге кезек берейік. Жолданбай қалған хат деген. Келмейді бұл уақыттың жыр бергісі, жағалай басын ойлап жүрген кісі. Қалам алсам қолыма сені жазам, сағынғанның шынайы бір белгісі. Ет жүректі салғасын Құдай жанға, көріп қалшы дегендей күн айбарда. Өзің салған айғыздар сатпақ-сатпақ көңілдейтін көрініп тұрайнамда. Тұманына жолығып туыс күздің, тығылатын тасадан қуыс тіздім. Шөлдеп барып алдыңа құлағанда ойланбастан жарығым ұш күздің. Тұншыққанда сезімге төзім өрлеп, зеңгір көкке қарайлап көзілемтек. Келсеңші құлдығым-ау құтқар мені, өзің берген уыңды өзің емдеп. Өзіңсіз өте алмадым өткелдірден, сен іздеймін екеуміз өткен жерден. Жер бетінен жалығып жалқы жаным тоқсады түндерді көкпен кеудем. Есіме алсам ентігіп тұра шаптым, құса болған жаныма жыр асаттым. Нүктесін өзің келіп қойып кетші сағынышпен алысқан мына шақтың. Мендегі махаббаттың дауы бөтен, сағынамда сылқия сауық етім. Өлгенді көрмейтінім заңдылық қой, тірі адамды көрмеген ауыр екен. Алаулаған тарпынып күйем отқа, қарып көйдім сән мерте тиген оққа. Жекеңе осы өлеңді жолдап қойдым, оқырсың сүйген жарың үйде жоқта. Үздігудің ұлы үміт үзілдір көп, жапырақтар төнеді күзін ерліп. Күлкісімен нәр сыйлап жүрген шығар менің салған жарамды қызың емдеп. Сені біреу менен асып сүйсі артық, көңіліңнен алмасыншы күй сарқып. Кездер қайда өгешегі жүретін күртешемнен әтіріңнің исаңқы. Жалпы сізді не толғандырады? Қазір көп қой толғандыратын нәрселер. Өзектісі қандай? Өзектісі біздің мына жас ақындардың, менің замандастарымның саясат туралы өлең жазуы. Саясат пен жалпы дінге өте үлкен ілімді қажет етеді. Ілім мен білімді фактіге қарап, ол өзің көрген нәрсең бе, ұстап көрген нәрсең бе, соған қарай жазасың. Мен де мысалы саясат туралы жазамын, мен де сол ақындардың қатарынамын. Толғандыратын сол саясатқа кетіп бара жатқаны жас ақындардың. Оның жазасы қандай болады, ол нақты факт пе, сол нәрсе толғандыратын мен. Одан кейін көп қой қазір қоғамда, қоғамда біздің дерт көп қазір. Толғандыратын нәрселер көп. Жазамыз, жаза түсеміз, өлеңдеріміз тек тисе, баратын жеріне барса, естілетін құлағына естілсе, сеп болса, көмегі тисе, толғандырған өлеңдер сол. Игісіне, халықтың игілігіне жараса толғандырған өлеңдер. Сол жалпы. Тағы бір жырға кезек берсек? Бұл өлең тақырыбы тағы да сен туралы деген. Біз туралы қалардай көне дастан, мен жыр жазсам бірігіп төне даспан. Саған жарты табылмас менен артық, маған жарты табылмас сенен асқан. Таптырмайтын жарығым тұнықты нең, мендік жүрек білемін құлыпқа кең. Шаршағанда асылсам мойныңа дүниені уақытша ұмытқаным. Сен едің ғой тәңірден сұраған жан, сен едің ғой қалмайтын дұғалардан. Қатқылынан өмірдің алып сені ақтығынан шабыттың құрап алған. Өзің барда асқынған күшім деген, тік бейнеңді параққа түсіргінім. Жұртшырақ кеткенде менен алыс өлеңімді сен келіп түсінгінің. Сен қыз едің, жарамның халін білер. Мен өлгенде жанымда, жаныңды әнің жүрер. Онсызда ақындары жер бетінде өлтірмеші, кел маған дәріңді бер. Мендік жүрек сайрасын оталып кең,
қасқа жүрек арылсын жота жүктен, бұл-бұл көуді сайырасын төксен үшін ақ жолыңда сарнасын. Нота біткен, алға шыры, туылды кеше күздің, махаббатта қап кетті есе біздің, ұмытам деп мен сені мәңгілікке құрбанына айналдым, неше қыздың, менен алар, сен үшін үшін қалам, бар қайғыңды қаймықпай көшір маған, толтырып тастаймыз ба әлде жаным, ғашықтардың тізімін қосылмаған. Білем жаным, жарық күн туар саған, сан қызықты менсіз-ақ қуар санаң, сен кеткелі болмады менде көктем, шөлдегі ағаш секілді суан саған. Рахмет, Нұрман. Жалпы өзіңіздің өлеңдеріңізді ең бірінші кімге оқытасыз? Жаңа айттыңыз, өзімнің әдеби ортам жоқ, жалғыз ортам дедіңіз. Әлде әлеуметтік желіге оқырманға, ортаға саласыз ба? Қасымда манағы айтып өткен өзімнің 2-3 айналамда ақындар бар. Олар енді екі адамнан артық көп болса орта болады. Көбінесе ақындарға емес, өзімнің сөйлесіп жүрген адамыма, мысалы анама болсын. Бірақ енді көбінесе бізде Инстаграм бар, әлеуметтік желі. История, қазір статус, қазір барлық даму, Фейсбук бар. Көбінесе өлеңдердің бір 60-70% историяда бізде. Нақты-нақтыларын әлеуметтік желіге, мана Инстаграмға пост қылып саламыз. Өзіңнің өлеңдерің жинақ болып әлі шыққан жоқ. Топтамаларға енді ме? Топтамаларға енбейді ау деймін сол. Бұл жырым шайларында болмаса. Кітап шығуға білмеймін, әлі ертелеу сияқты маған. Интрига болсын шамалы. Менде нақты аудитория жоқ. Менде мысалы өзім туыстарым, 2-3 достарым, ақын балдар, өзім отбасым оқыр. Одан артық өз-өзіме ондай артық күш салғым келмейді. Күш салғанда өзің үшін өлең, бірақ шамалы лицо дейді ғой, лицо жинап алып барып шамалы танылып барып шығарған солай жақсы сияқты. Оқылмай қалғаннан гөрі. Оқырман пікірлеріне мән бересің бе? Иә, әрине. Пікір сынсыз ештеңе түзелмейді ғой, сен түзелмеймін, түзелмейді. Бар өзімнің мына маңғыстаулық Жаңаөзеннен Алтынбек Әлиев деген ағам бар, осында ана Ақтілек Әлібекұлы мен Әділет Әлібекұлының біздендерден бізге кітап шыққан кезде сол кісімен таныстық. Осында Оралда шығарып салдық Жаңаөзенге. Сол кісіге жіберемін көбінесе өлеңдерін. Ол кісі 96 жылғы жігіт қой, ол кісі де кітабын шығарған жоқ әлі. Әлем әдебиет жазушылар одағының мүшесі, сол кісіге тексертілмей көбінесе. Сол кісі айтып жібереді. Тағы бір жырға кезек берсек. Сағыз деген ауылда бір кішкентай бір үшке бөлінетін ауыл, біздің сондай ауылда. Жақсы ауыл, өте қонақжай, біздің Атырау жақтар өте көп қонақжай, трайбализмге көп көңіл бөлген, жершілікке, рушылдыққа көп көңіл бөлген жер ғой біздің Сағыз. Сол Сағызда арзу немесе ауылға деген өлең жырлары бар еді. Бір ауылдың шағын проблемасы туралы, мәселесі туралы күттей. Шамалы бір септігін тигізсе ауыл жастарына, артымыздан өсіп жатқан інілерге. Осындай бір өлең бар. Арзу немесе ауылыма. Жерледік жер астына алыптарды, пайдасы жоқ екені анықталды. Талай қанжар сұғылып себепсізден қара темір қабірге алып барды. Залымдардың жасайтын айласы көп. Досың үшін дейді олар сайдасы бөт. Бірін-бірі жыққанға мәз болады, бөлінудің жігіттер пайдасы жоқ. Шалабын көп ағалар, шайқайданық. Жатырталай бірақта той-тойланып, келмесіне кім кепіл қарабасқа біреуге істегенің қайтайын алып, арына азғындықтан қарызіле, қарадақты салады әрізіне, үміт күткен ұлымнан тұяғым деп үйдегі атананың жазығыны, солай-солай, артына жалған ғаныз, естімейді жүректен, ардан қағыс, талайын темір торға тоғытты ғой кеудедегі бір тиын, жалған намыс, бірліксіз, бекем елдің күні қандай, күн күшей күжданды ұлылардай, үш жүздің басы бірге тоғысқанда, үш ауыл неге жүріміз біреге алмай. Рахмет, Нұрман, біздің бүгін студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге, өлеңдеріңізді оқығаныңызға ризашылығымызды білдіреміз. Оқырманың көп болсын. Әумин. Шабыт тілейміз. Әумин. Біздің Ақжайықтың көрерменіне айтарыңыз болса, мархабат. Көрермендерге өлеңнен сусындаңыздар, біздер жазған, ағалар жазған, ағалар жазғанды оқыңыздар. Біздер рас буын әлі шалылауымыз біздер. Пісетініміз көп, айтатынымыз аз әлі. Рахым болыңыздар, өлең өмір баршаңызға сәттілік. Алдаспанда жарқырап бағдарлағаныңыздар биікке өрлей берсін. Қымбатты көрермен, бүгінгі хабарымыздың мейманы болған жас ақын Нұрман Ақансерұлы Жолдас. Назарларыңызға рахмет. Арнада дидарласқанша, дін аман болыңыздар ағайын.